Украина Ресей әскеріне қарсы контр шабуылды үдете түсті. Президент Зеленский бір ғана Харьков облысында 40-тің басынан бері 450-ден астам елді мекен азат етілгенін айтты. Ол аумақтарда мүмкіндігінше инфрақұрылымды қалпына келтіріп жатырмыз дейді. Нашей армии, усих наших захисников, енови. Біздің қорғаушыларымыз бен әскеріміздің шабуылы бүгін де жалғасты. Көптеген елді мекен қайтарылды. Кейбір шептерде кескілескен ұрыс жүріп жатыр, бірақ соғыстың немен бітері көрініп тұр. Қашуға ұмтылған оккупанттар көбейді. Жау әскері орасан шығынға ұшырап, Ресейдің Украинаға соғыс ашып, қателік жасаған түсінгендердің қатары өсіп келеді. Зеленский бүгін ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс кеңесінің шешімін мақұлдады. Онда Ресей президенті Владимир Путинмен келіссөз жүргізу болмайтыны жазылған. Путин Украинаның 4 облысын референдум арқылы Ресейге қосып алған соң Киевті келіссөзге шақырған. Ал бүгін Ресей федералдық кеңесі 4 аймақтың аннексиясын ратификациялады. Решение принято единогласно. Шешім бір ауыздан қабылданды. Сіздерді Ресей Федерациясы мен Херсон облысы арасындағы Херсон облысының Ресей Федерациясына қосылу туралы шартты ратификациялауға дауыс беруге шақырамын. В Российскую Федерацию Херсонской области. Ресей Украина тарабына зымыран ұшыруды тоқтатқан жоқ. Бүгін Харьков облысына түскен зымыраннан бір адам қаза тапқаны хабарланды. Ал Краматорскке түскен снарядтар 500-ді зақымдаған. Ну, ближе к утру прилетел вот снаряд. Снаряд таңға жақын түсті. Біздің үйдегі екі жабық терезе сынып, шатыр бүлінді. Жазғы ас үйдің шатыры металл есігінің бытышты шықты. Соғыс басталғалы 224 күн. Украина өз жерін әскери күшпен қайтаратынын айтып отыр. АқШ пен арада қашыққа ұшатын зымырандарды алу бойынша талқы жүріп жатыр. Ал Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу бүгін ішінара мобилизациядан 200 мыңнан астам адам әскерге алынғанын, олар соғыс аймағына баратынын мәлімдеді. Бірақ кейбір ресейлік медиалар әскерге 1 миллион адамға дейін шақырылатынын жазды. Манас Қайыртайұлы, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.